Қауіпсіздік ережелері туралы ақпарат. Әрдайым мұқият болыңыз. Қоғамдық орындарда, көшеде, көлікте, аулада, кіреберісте, баспалдақта, пәтерде күдікті зат байқасаңыз, онда оның иесін анықтауға тырысыңыз. Көршілерді, жақын маңдағы адамдарды сұрастырыңыз. Ал оның иесі табылмаған жағдайда, бұл туралы құқық қорғау органдарына хабар беріңіз. Қауіп төндіретін бөтен заттардың белгілері мен сипаты: оралған қаптама, белгісіз қорап, бөтен сөмке мен портфель, тартылған сымдар мен баулар, сағат механизмінің дыбысы, төмен жиілік дыбыстар. Жақындамаңыз, өз бетіңізбен ашуға, жылжытуға әрекет етпеңіз. Оларға жақын жерде телефон немесе электронды құрылғыларды пайдаланбаңыз. Бұл сізге, айналаға қауіп төндіруі мүмкін. Қауіп халық көп жүретін қоғамдық орындарда, ғимараттарда туындаған жағдайда апаттық шығу белгілеріне назар салыңыз және аталған нысандарға тек жауапты тұлғалардың рұқсатынан кейін ғана оралуға болады. Қатерді алдын алуда сіздің мұқияттылығыңыз маңызды.